парижде екі мың жылы қарашада болған жойқын терактілерге қатысты процесс басталды көдіктілер сот ғимаратына жеткізілді франция астанасында 6 жыл бұрынғы шабуылдардан 130 адамның өмірі қиылып 350-і жараланған еді дайж ұйымы мойнына алған 2-ші дүние дүниежүзілік соғыстан кейінгі франция тарихындағы ең ірі теракт париж сот алдында 14 адам жауап береді олардың бірі шабуылға тікелей қатысқан саллах абдельсалам ол париждегі қанты төгістерден кейін 4 айдан соң полицияның қолына түсті. Өзге 13 адам терактіні дайындаған үшін айыпталған. Олардың қоғында жүргені 6 сыбайласы сұрттай сотталы. Процесс 2022 жылғы мамырға дейін жылға сат оған 330 зангер мен 300 зейкуагер қатсат деп жоспарланған.